ауа райы қалай? Сәлем, Тұмар. Сәлем, Фариза. Фариза, қалай демалып жатырсың? Жақсы демалып жатырмын. Түркияда ауа райы қалай? Ауа райы жылы, кешке салқын. Бірақ кеше жаңбыр жауды. Сендерде ауа райы қалай? Бізде кеше жаңбыр жауды. Бүгін күн құбылмалы. Күн салқын ба? Иә, салқын, желді, бұлтты. Фариза, қашан қайтасың? Келесі аптада қайтамын.